Барша қазақстандық оқушыларды, ұстаздарды, ата-аналарды, соның ішінде алғаш рет мектеп табалдырығын аттағалы отырған бірінші сынып бүлдіршіндері мен биылғы оқу жылын аяқтағалы отырған 11 сынып түлектерін бүгінгі алғашқы қоңырау салтанаты білім күнімен және жаңа оқу жылының басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Ассалаумағалейкум, мен 10 ә класс оқушысы Байтұрсын Ахмет боламын. Мен бірінші жалпы білім беретін 41 жалпы білім беретін мектепте оқыдым. Ол жерде мына жерден қарағанда өте өте көп өзгерістер бар. 217 жалпы білім беретін келешек мектеп. Бұл жерде айта кетсек, кабинеттеріміз де үлкейді. Бізге тиімді кружоктар да қосылды. Біз және осы мектепке өткенімізге және бұл мектепте бірінші түлек болатынымызға өте өте қуаныштымыз. Біздің енді бүлдіршіндеріміз бүгін алғаш мектеп табалдырығын аттап, алғашқы қоңыраулар соғылып жатыр. Осындай керемет білім ордасы жаңадан өз есігін ашып жатқан 217 орта мектепке келіп жатқанымызға өте қуаныштымыз. Мектебіміз өте керемет.